Достар, қайырлы күн. Бүгінгі жасалатын тағамымыз штрудель. Оның құрамы 3-4 түйір жуамыз, шамамен осындай етіміз, 300 граммдай картошка сәбізіміз және бір жайым қамыр. Бір жайым қамырға бір жұмыртқа қосып тұзды суға илеп алдық. Осы құраммен штрудель жасаймыз. Жасалу жолын бәрін көрсетемін. Қарап отырыңыздар. Мінекей достар, барлығын дайындап алдық. Енді етімізді қуырамыз. Жақсылап етімізді қуырамыз. Үстінен жарты штук жуамызды турап жібереміз. Еттің жақсы пісу үшін өте жұмсақ әдемі піседі. Сондықтан да осылай жарты жуамызды турап қуырып қоямыз. Мінекей етіміз жақсылап қуырылып болды. Енді осының үстіне 2 штук сәбізімізді осылай турап алдық, және картошкаларымызды турап алдық. Осыны үстіне қосып қуырамыз. Екі штук сәбізіміз қамырға қажет болады. 2 штугын осылай етпен картошкамен қосып қуыруға алдық. Бұны да шамалы қуырып тоқтырып қоямыз. Мінекей картошкамызды сәбізімізді етке қосып қуырып алғанымыз дайын болды. Қуырылып. Енді үстіне бір ожау суымызды құйып, жылы су болу керек, етіміз қатып қалмау үшін. Осылай бір ожау суымызды құйып, бір қайнағасын жай мен астын басып, жай қайнатып қоямыз, бұқтырып. Оған дейін біз қамырын дайындайтын боламыз. Қазанымыз өте әдемі жақсы қайнап жатыр. Бүйтіп сорпасынан кішкене дәмін көресіздер де. Тұзы кемдеу болса, кішкене осылай тұз қосасыздар. Және домашний бульон алтын қоссаңыздар да болады дәмін келтіруге. Менің етім тұздалған ет негізі, бірақ ол тамақтың көлеміне жетпейді, сондықтан тұзы аздау екен, кішкене тұз қостым, және домашний бульон роллтын қостым. Томат қоссаңыздар да болады, қоспасаңыздар да болады. Мен өзім қоспай жасаймын. Екі етіміз жақсылап бұқтырып, қайнатып қойып, қамырымызды осылай бір жайым қамырымызды жайып болған соң жақсылап үстін сұйық маймен майлап аламыз. Барлығын толық майлайсыздар. Осылай барлығына май жағып шығасыздар, толық майлап аласыздар. Қамырымызды жайып, жақсылап майлап болған соң, ішіне салмасын дайындаймыз. Бағанағы сәбізіміздің үлкен 2 штугын осылай үккіштен өткізіп алдық. Және 3 түйір жуамызды осылай шіңшке қылып, еттің поливасына турайтын қылып турап алдық. Енді осыған кішкене тұзбен кішкене бұрыш қосамыз. Кішкене тұзбен кішкене бұрыш қосамыз. Тіпті дәмін келтіру үшін ғана себездеп қосып жақсылап араластырып аламыз. Жақсылап өстіп қолмен біркелкі қылып араластырып аласыздар. Мінекей дайын тұрған жаймамызға салмамызды жақсылап өстіп салып шығамыз. Барлығын өсіп салып аламыз да, жаймен осылай қылып, рулет қылып орап шығамыз, орама қылып.
Мінекей достар, өйсі рулет қылып ораймыз да, осындай бөліктерге бөліп кесіп аламыз. Мінекей қайнап жатқан қазанымыздың үстіне әкеліп, осындай кесілген рулеттерімізді жайлап осылай орналастырып шығамыз. Барлығын осылай жақсылап орналастырып салып шықтық. Енді тамағымыздың піскенін күтеміз. Мінекей достар, біздің штрудель тағамымыз дайын болды. Өте керемет иісі мұрны жарып тұр. Сіздер де жасап көріңіздер. Өте дәмді тағам. Сіздер де жасап көріңіздер. Біздің видео ұнаса достар, сіздерге лайк басып, комментарий жазып, каналымызға тіркеліп кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше сау саламатта болыңыздар.